Шымкент қаласының тұрғыны Ибрагим Гурбанов автомобиль номерін 500 000 теңгеге сатып алған. Ол қымбат көліктің номері арзан болмау керек дейді. Бұл номерді мен өзім 507 теңгеге алдым. Біраз уақыт болды қарап жүргеніме. Өзіме ұнайды, өзім сұрып айналсам қазіргі таңда. Енді жақсы машина мінген соң жақсы номер болғаны ол дұрыс деп білемін өзім. Өзіме қатты ұнайды. Үшінші мегаполисте VIP номерлерге сұраныс күрт өскен. Өткен бір жылдың ішінде шымкенттіктер VIP номер сатып алуға 1 325 000 теңге жұмсаған. Бұл жағдайға қала тұрғындарының пікірі қандай? Машинаға не болса, маркасы не болса, фонд қой негізінде. Ақшаны ондай номерге бермейді дейді. Иә, алар еді 019 ДСР деген, өзім районның ДСР болған екен. Ондай VIP номер қызықпайды. 2023 жылы Шымкентте 4000-нан астам жоғары сұранысқа ие мемлекеттік тіркеу номері берілген. Халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары қандай номерлерге сұраныс басым екенін айтты. 2023 жылы 010, 020, 030, 040, 050, 060, 070, 077, 080, 090, 707 номерлері ең жылдам сатылған номерлер болып табылады. Әр номердің бағасы 57 айлық есептік көрсеткішті құрайды. VIP номерлер қатарындағы әріптері бірде ең қымбат сандар ол 001, 002, 003, 004, 005, 006, 007, 008, 009, 707. Біз жетті сандары екенін атап өтеміз. Мұндай әрбір номер көлік иесі үшін 285 айлық есептік көрсеткішті құрайды. Еске салайық, елімізде VIP номерлерді сату тәжірибесі 2014 жылы енгізілген, ал сатылымнан келген қаржы ел бюджетіне түседі. Лаура Бабас, Мирас Ашен, Сергей Константинов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.